Мен гвардия қатардағы жауынгер Торов Дмитрий Игоревич, Ақмола облысы Ерментау қаласынан шақырылып, теңіз жаяу бригадасына шақырылу болатын. Бүгінгі таңда Оймаша полигонында бізде атыс алаңында атыс болып жатыр. Балалар атып жатыр, барлығына өте қызық болып жатыр. Оның алдында бізде сержант, офицерлер бізге теория жүзінде үйрететін барлығы. Ал бүгінгі таңда барлық балаларға практика өткізіліп жатыр, барлық балалар жақсы деңгейде. Алдыңғы сәтте өзімді жақсы деңгейге көрсетуге ынтақ етемін. Ал бүгінгі атыс алаңында болған атыстан мен өте жақсы өзімді сезініп тұрмын. Жігіт түрінде өзім сезініп тұрмын. Мен бірінші рет АК-74-тен атқан болатынмын және өте деңгей жақсыға деңгей көрсеттім. Алдағы уақытта теңіз жаяу әскери бригадасының жауынгерлік даярлығын жоғары деңгейде ұстайтынымызға сенімдімін.